Казахстанда сүт безі обырын емдеуге арналған инновациялық препараттар өндірісі іске қосылды. Жобаны Рош, швейцариялық фармацевтикалық компаниясы, алматылық Нобель фабрикасының базасында жүзеге асыруда. Аса маңызды онкологиялық препараттар өндірісін оқшаулау, қазақстандық науқастарға қажетті дәрі-дәрмектердің қол жетілімділігін жақсартып, денсаулық сақтау саласының ілгерілеуіне оң әсер етеді. Today these three products represent standard of care. Бүгінгі күні бұл үш дәрі сүт безінің ерте және метастаздық обырын емдеу стандартына айналды. Мұрын сүт безі қатерлі ісігі диагнозының емі болмаса, қазір осы инновациялық препараттардың арқасында жағдай түбегейлі өзгерді. Енді біз көптеген науқасқа үміт сыйлай аламыз. 20 жылдан бастап Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы аясында негізі осы отандық фармацевтиканы дамыту, ішкі нарықтағы дәрі-дәрмектердің үлесін, отан өндірушілердің үлесін 50%-ға дейін жеткізу тапсырмасы аясында, және де осы Швейцарияның Рош үлкен компаниясы менен Қазақстанның арасында осында келісім шарттың аясында үлкен жұмыстар жүргізілді. Сол жұмыстардың нәтижесінде бүгінгі күні осы алғашқы локализация, яғни осы дәрі-дәрмектерді Қазақстанда шығару мәселесі бүгінгі күні енді қолға алынды. Бұл Қазақстанның денсаулық сақтау саласындағы ең өзекті мәселелерінің бірін шешудегі негізгі қадам. Біздің елде жыл сайын 5000 жаңа сүт безі қатерлі ісігі тіркеліп, 1200-ге жуық адам қайтыс болуда. Рош компаниясының озық технологияларды жергілікті әріптестерге беруі Қазақстанның денсаулық сақтау жүйесі үшін өлім санын азайтуға мүмкіндік береді. It's a major achievement. It's certainly a momentous day. Бұл шынымен керемет жетістік. Тек Рош үшін ғана емес, серіктестеріміз үшін де маңызды күн. Біз Қазақстандағы барлық науқастар үшін өмірлік маңызды препараттарға, әсіресе HER2 оң сүт безі обырын емдеуде қол жетімділікті кеңейтеміз. Рош белгілеген халықаралық сапа стандарттарына сәйкес, тек жақсы өндірістік тәжірибені ғана емес, препараттарды жергілікті өндіру үшін барлық қажетті білімімізді бөлісеміз. Бұл жоба 3 жыл бойы жүзеге асырылды. Өндіріс Рош компаниясының бақылауымен және талаптарының қатаң сақталуымен жүзеге асты. Швейцарияда, Германияда қолданылатын барлық халықаралық стандарттар Қазақстан Республикасының аумағына көшірілді. Өндіріс Рош компаниясының қатаң бақылауында болады. Жоба науқастардың инновациялық емдеу әдістеріне қол жетілімділігін жақсартып қана қоймайды. Бұл Қазақстанның фармацевтика саласын дамытуға ұзақ мерзімді инвестиция. Рош және Нобель Алматы фармацевтикалық фабрикасы еліміздің өндірістік қуатын арттырып, өнім сапасын жақсартуға және инновацияларды енгізуге маңызды үлес қосуда. Осы бастаманың нәтижесінде 2025 жылға қарай ем алатын науқастардың саны 1300-ге өседі деп күтілуде. Бұл дәрі-дәрмектердің барлығы мемлекет тарапынан тегін беріліп жатыр. Барлық онкологиялық орталықтар арқылы ең бастысы осы жерде біз енді осы дәрі-дәрмектердің толық көлемде осы Қазақстанда шығару мәселесі бүгінгі күні қолға алынып жатқаны ең үлкен жетістік сол деп білемін. Соны тереңдету мәселесі, қосымша инвестицияларды тарту мәселесі, негізі дәрі-дәрмектің түпкілікті дәрі-дәрмектің өзінің осы жерден шығару мәселесін, сонымен қатар ғылыми зерттеулерді қосымша жүргізуге осындай келісім шарттарға тағы жаңа қол жеткіздік. Сондықтан бұл үлкен жолдың алғашқы қадамдары деп айтуға болады. Озық медициналық технологиялармен ерте анықтау бұл ауруды диагностикалауға мүмкіндік береді. Оны жеңу үшін өмір сүру ұзақтығын ұзарту үшін ең алдымен науқастар мүмкіндігінше ертерек тексерілуден өтулері керек. Мемлекеттік және жеке құрылымдардың тығыз ынтымақтастығының арқасында жоба сәтті жүзеге асты. Нобель Алматы фармацевтикалық фабрикасы жергілікті өндірісті жүзеге асырса, СК фармация оларды таратумен айналысады. Бұл өмірлік маңызды препараттар тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі мен міндетті медициналық сақтандыру жүйесі аясында барлық мұқтаж науқасқа қол жетімді болады.